80 мың тонна полиэтилен мен 520 мың тонна полипропилен. Бұл Атырау облысында бой көтеріп келе жатқан Қазақстанның тұңғыш газ химиясы кешенінің жылдық қуаты. Кешен өнімі негізінен экспортқа бағытталған. Стратегиялық маңызы зор, бұл нысан еліміздегі мұнай-газ химиясы өнеркәсібінің маңызды бөлігі болып табылады, дейді мамандар. Атырау облысында жобалық құны 7 миллиард ақш долларына асатын Қазақстанның тұңғыш мұнай-газ химиясы кешенінің құрылысы басталды. Общая мощность газохимиялық химиялық кешен жылына 1 миллион 350 мың тонна өнім шығаруға есептелген. Оның 800 мың тоннасы полиэтилен, 550 мың тоннасы полипропилен болады. Жаңа кешен негізінен теңіз кенішінің леспе газымен жұмыс жасайды. Кешен өнімі экспортқа бағытталған. Және ол мұнай-газ химиясы өнеркәсібінің маңызды бөлігі болып табылады. Себебі полиэтилен мен полипропилен химия өнеркәсібінің тұрмыста тұтынылатын негізгі өнімі, дейді мамандар. Айтқандай, полиэтилен мен полипропилен кешенінің шығаратын соңғы өнім емес. Ол өз кезегінде мыңдаған жаңа бұйымдарды дайындауға керекті шикізат болып табылады. Атап айтқанда, мына қарапайым қаламсаптан бастап, автокөліктер мен ұшақтардың күрделі бөлшектері осы материалдардан шығарылады екен. Атырауда өндірілетін бұл полимер бұйымдардың бір бөлігі сыртқы нарыққа шығарылады. Ал негізі өнеркәсіп болашақ мұнай-газ химиясы кешені негізінде жұмыс істейтін жүздеген кәсіпорындарға қажетті шикізат дайындайды. Бұл өз кезегінде аймақта бәсекеге қабілетті шағын және орта бизнес нысандарының өркендеуіне игі ықпал етуі тиіс. Маңызды жоба деп есептеуге болады. Бұл әр тараптандырған біздің экономикамызды және соның ішінде көмірсутегі затын. Енді мынандай жобаны орындаған ол деген бізді 30 мемлекеттің қатарына кіргізуге бағытталған жоба деп мен есептеймін. Қоғамдық тыңдауда айтылғанда газ химиясы кешенінің құрылысына осы заман озық технология қолданылатын болады. Ол өндірістің қоршаған ортаға әсерін азайтады. Кешен құрылысы барысында мұнай өңірде 15 мыңнан астам жұмыс орны ашылады. Және шетелдерде білім алып тәжірибе жинақтап келген 500 маман тұрақты жұмыспен қамтылатын болады, дейді мамандар. Арыстанбек Кенже, Тимур Сұлтанғазиев, Амантай Матенов, Атырау облысынан.